сабақтың тақырыбы атомда электрондардың қозғалысы. Сабақтың мақсаты S және P орбиталдарының пішінін ажырата алу керек біз. Алғашқы 20 элементтің электрондық графикалық формуласын жаза алу керек біз. Ендеше алдыңғы білім энергетикалық деңгейлер. Энергетикалық деңгейлер бойынша біз бірінші энергетикалық деңгейге 2 электрон, екінші энергетикалық деңгейге 8 электрон, Үшінші энергетикалық деңгейге 18 электрон сиятынын біз мына формула арқылы дәлелдеген болатынбыз. Ендеше энергетикалық деңгейлер ары қарай энергетикалық деңгейшелерге бөлінетінін білу керекпіз. Осы сабақта осы энергетикалық деңгейшелерді және орбиталдарды электрондардың қалай айналатынымен толық танысатын боламыз. Ендеше жаңа бөлімге көшейік. Жаңа білім электрондардың қозғалысы. Электрондар жалпы S, P, D, F деген 4 деңгейшелерде қозғалады екен. S, P, D, F. Ендеше бірінші энергетикалық деңгейге 2 электрон, 2-ге 8, 3-ке 18 электрон сиятын айтқан болатынбыз. Бірінші энергетикалық деңгейдегі 2 электрон ол жалпы S электрон деп аталады екен. Екінші энергетикалық деңгейдегі 8 электронның 2-і S, қалған 6-ы P электрондар. Үшінші энергетикалық деңгейдегі алғашқы 2-і S, одан кейінгі 6-ы P, соңындағы 10-ы D болады екен. D электрон болады екен. Сонымен біздегі S-тің пішіні сфера тәрізді немесе мынадай шар тәрізді болады екен. Ал P электрондарының пішіні гантел тәрізді немесе 8 тәріздес болады екен. Ал D электрондардың, D орбиталдардың пішіні, электрондық бұлттардың пішіні ол көбелек тәрізді және әртүрлі пішінде болады екен. Демек, біз әр 2 электронның бір орбиталға сиятынын білу керекпіз. Мысалға, S деңгейшеде мына жерде 1-2 электрон сиятын білу керекпіз. Әр ұяшыққа 2 электрон сияды. Демек, мына жерде екінші период бойынша мына жерге 2 электрон сияды, мына жерге 6 электрон сияды. Демек, екінші энергетикалық деңгейде 8 электрон болатынын осыдан білеміз. Бірінші энергетикалық деңгейде 2 электрон болады. Ал үшінші энергетикалық деңгейде 2, мына жерде 6, мына жерде 10, сонымен 18 электрон сиятынын осыдан білеміз. Ал 4-ші энергетикалық деңгейде 2, 6, 10, ал мына жерге 14 сияды. Сонымен жалпы 32 электрон сиятынын біз осыған байланысты шығарып отырмыз. Ендеше нақтырақ айтатын болсақ, мына жерде бірінші энергетикалық деңгейде тек қана S бар, демек 2 электрон сияды. Екінші энергетикалық деңгейде ішкі жағындағы S-де 2, сыртқы жағындағы P-да 6. Ал үшінші энергетикалық деңгейде 2, сосын 6, сосын 10 электрон, жалпы 18 электрон сиятын білу керек біз. Ендеше, біз жаттығуға көшейік. Жаттығу бойынша хлор атомының электрондық құрылымын салыңыз дейді. Хлор ол жалпы 17-ші реттік номерде. 35.5 салцим атом массасы. Бірінші энергетикалық деңгейде 2 электрон, екінші энергетикалық деңгейде 8, үшінші энергетикалық деңгейде 7 электроны бар. Ендеше жаңа біз айттық, әр энергетикалық деңгей деңгейшелерден тұрады деп айттық. Мысалы, бірінші энергетикалық деңгей тек қана S деңгейшеден тұрады. Екінші энергетикалық деңгей ол S және P-дан тұрады. Үшінші энергетикалық деңгей ол S, P, D-дан тұрады деп айттық. Жақсы, енді біз қазір бірінші тапсырманы орындап болдық. Екінші электрондық формуласын жазамыз енді. Электрондық формуласын жазу үшін біз мына жерде бірінші энергетикалық деңгейде деңгей болған үшін S-тің алдына 1 қоямыз.
2-ші энергетикалық деңгей болғаны үшін мына S пен P-ның алдына 2 қоямыз. 3-ші энергетикалық деңгей болғандығы себепті мына жерге 3 3 3 деп қоямыз. Енді R S-ке жалпы 2 электрон сиятын білеміз. 2-ні қоямыз. S-ке S-тің барлығына 2 қойып шығамыз. Ал енді P-ның бір орбитанында 2, 3 орбитанында 6 электрон бар екенін білеміз. Сол себепті P-ға 6-ны қоямыз. Мына жердегі P-ға келгенде біз 6 қоймаймыз. Себебі жалпы 3-ші деңгейде 7 электрон бар. 2 кетіп тұр. Енді қанша қалды? 5 қалды. Ал D-ға электрон жетпей қалды. D-ға 0-ді қоямыз. Сонымен біз қазір мына жерде бірінші электрон құрылымын жазып отырмыз. Екінші электрон формуланы жазып отырмыз. Енді үшінші графиктік формуланы жазу керекпіз. S-те бір ұяшық болады. Демек бір орбитал. Екінші S-те бір орбитал. Ал P-дан бізден үш орбитал болады. P-да. Міне. Енді 3s бір орбитал, ал 3p жаңағыдай 3 болады. Ал d-да 5 орбитал болады. 1 2 3 4 5. Енді біз осылардың бір орбиталға 2 электрон сиятынын ескере отырып, электрондарды толықтырамыз. Мысалы былай. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ең соңындағы бір ұяшық бос қалады. Және D орбиталы толығымен бос қалады. Демек біз қазір хлордың электрондық формуласын және электрондық графикалық формуласын жазып бітірдік. Сонымен үй тапсырмасы бірінші сәйкестендіру, екінші үй тапсырмасы кестедегі бос орындарды толтыру дескриптор бойынша.